сонымен қатар президент қасым жомарт тоқаев орбис қазақстан компаниялар тобының негізін қалаушы Фарух махмудовты қабылдады кездесуде компанияның жұмыс нәтижелері мен даму перспективалары айтылды алматы индустриялық паркінде толық циклді автомобиль зауытын салу жоспары баяндалды жоба аясында қытайдың эксид және каи секілді брендтері бір өндіріс алаңына біргеді. жобаға салынған инвестиция 72 миллиард теңге бастапқы кезеңде мың жаңа жұмыс орны ашылады